Мұхаммад тойың құтты болсын, айналайын. Ниет қып тоясың. Қазір құтты болсын. Білмей атым да, қайдан білейін. Тойлар құтты болсын, балдар аман есен шаба берсін. Аумин, бақ қарасын, Құдай разын, кетпес дәулет, кең пейіл берсін Құдай. Балдарымыз аман есен шаба берсін, келіндер ұл таба берсін. Әр уақытта жақсылық болсын. Аман есен тарасын. Келін қос-қосынан ұл табуға тілектеспіз, Аллаху акбар. Мына тойдан тобықтай ата. Мына Шадия деген ініңізге бір жақсы бата беріп жіберіңіз. Болмаса ұстап тұр сені. Қаша көзін ұстап тұр. Папа машинаңды жүргізбе. Ал құрметті мына шауып жатқан жігіттер, аманшылық болсын, дендерің сау болсын. Әрдайым көргендерің жақсылық көкпар бола берсін. Мына көкпар берген жігіт құтты болсын мына тойың. Әрдайым жақсылық болсын, аман есен ойнап күн шыға беріңдер. Дендерің сау болсын. Көргендерің болсын, тыныштық болсын, аманшылықта жүре берейік. Сіздерсіз жүре берейік. Аманшылық болсын. Барлықтарың осында той көріп ниетке жете беріңдер. Жақсылық болсын, амин, Аллах акбар, аманшылық болсын. Мына тойдан тобықтай. Ал енді мына Шадияның қайнағасы менің бажам Қырғи деген атаққа танылған жақсы батасы ары қарай сырғытып. Қайнанайын Шадияр, мына көп жинаған тойың құтты болсын, өмір жасың ұзақ болсын. Қызым екеуің құда қаласа қоса қарып, осы балдарың, ұлдарың ұяға қыздығын көріп, ұлдарыңды ұяға қондыр, қыздарыңды қияға қондыр, құдай жекжатың көп болсын, уайымың жоқ болсын, жекжат жуасың көп болып, осындай әр уақытта жақсы тойлар бола берсін айналайын. Айналайын көпшілік мына мейрамымыз, келген мейрамымыз құтты болып, келесі мейрамға аман есен ойнасып келіп жеткізе берсін. Бәрінің денсаулықтарың мықты болсын. Жығылмай, сүрінбей аман есен көкпарды шауып, табысты болып ауылға қайта беріңдер айналайын. Аумин десең Шадияр берейін бата саған, алтыннан болсын жағаң, күмістен болсын тағаң. Биіктерді төрлегін, жаманшылық көрмегін, беймезгіл өлім бермесін, бақ жұлдызың сөнбесін. Қазаның асқа толсын, тамың басқа толсын, аузыңнан ақ кетпесін, басыңнан бақ кетпесін айналайын. Құда қаласа ана жиендерге Жамбылдың жасын берсін, Сәбит Мұқановтың басын берсін, Абайдай дана болсын, халқына пана болсын. Ұшқанда қанаты талмасын, жолында кедергі болмасын. Далаға мінгендері жип болсын, ауылға мінгендері мескетерс болсын. Ауыздарынан ақ кетпесін, бастарынан бақ кетпесін айналайын. Е Құдайым оңласын, Алла Тағала қолдасын. Жолыққанда жолдарым болып, құдыратай жолдас болып, қайы біреуін қырсылтен әулиелер, әулиелер қолдасын. Құда қаласа айналайын көпшілік бәрін аман есен, жығылмай сүрмей көкпарды шауып, отандарыңа оралып, ынтымақпен шауып, Құда қаласа елге елеулі халыққа қарауды Шадияның көкпары деп аталсын айналайын. Амин, айтқаныңыз келсін. Ереке тойдан тобықтай. Көкпар Мұханғалидан 4000 теңге салым келіп құтты болсын. Ер көкпарданды бастаймыз, ей! Әкел, әкел, көкпар, бер әкел. Мына палуандар, бері тыңдаңдар, бері қараңдар бері. Мына байлау, жеп, шалма деген қолданбайсыңдар. Көкпар жеңіл, жер құрғақ. Өлеге пада-пада деп бет алып сөйлемейсіңдер. Ақалақ не айтады, сол болады. Мына қонақтардың мәресіне берік қызмет қылатын. Тойханаға Жандос, Мына саған палуандар, көкпарларыңды әкеп тұрыңдар, жәрдем қылып тұрыңдар, саған көкпар келмей, салым берілмейді. Мынау қонақтар бір жақ, тойхана бір жақ болады. Кім салады, мәре ашылады. Жинал. Аталған жоқ, жинал, жинал. Жете ма? Еңкей! 10 мың теңге салым. Палуанға 5 мың, атқа 5 мың. Қызықтырып шалыңдар, ұрыспай, таласпай. Мына бүгінгі Шадияр ініміз қос ұлына атап беріп атқан көкпары. Қызықтырып шалайық, ауа райы тамаша. Көкпар жеңіл. Жеп шалма қолданбаңдар. Бәрекелді бас! Бәрекелді көтер, көтер! Қай мәреге саласың, мәрең ашылады. Тойхана! Қабыл, қабыл! Қабыл, қызықтыр шалыңдар! Жандос, сенің мәрең қара! Қазір бітар болады қазір. Бұдан бітар болады. Шамы шыққан жоқ әлі. Бүгін де мін зайды. Құда қаласа. Не дейді? Алып кел жақсы. Мынау алдымыз, қарсымызда. Өзім алдым. Түнде бәрін біртіндеп сағамыз. Бәрекелді көкпар көтерілді ма? Жерді, жер. Бәрекелді Жолдас палуан көтерді. Айда турала! Турала, турала! Бәрекелді Махамбеттің Жолдас палуан. Рахмат жеңістің аты ма деймін? Тойхана пәске қарай шабасыңдар. Қонақтар жоғарғы мәреге. Не? Бәрекелді Қазыбұлақтың Доси палуанынан 5 мың теңге салым келіп. Алғашқы салымның иегері Жолдас палуан Рахымбаев Жеңіс атбегінің атыменен алғашқы салымға қол жеткізді. Бәрекелді, құтты болсын. Мінекей. Рахмет. Әкелер, көкпар дегендер. Қонақтар жоғары мәреге шабатын болдыңдар. Тойхана пәскі мәреге. Таста, таста, таста жерге. Жинал, жинал. Жинал. Жете ма? Еңкей. Тағы да 10 мың теңгелік салым. Еңкей. Тартып, қызықтырып шалыңдар, ұрыспай, таласпай. Бүгін мейрам. Қызықтырып шалыңдар. Екі, көкпар жерде. Табылатып Әбду ағасынан 5000 теңге салым келіп түсті. Той тойлағайсыңдар бүгін. Тойхананы ауыз тигіздік. Әбеле ақтарыңыз. Бара қонақ болсаң. Кімнен? Бәрекелді. Жаңа базарлық Базарком Бақтиярдан 10.000 теңге салым келіп түсті. Тойды тойлағайсың. Турала ағалақтар басында бол, қадағала. Турала, турала, сәл қалдың, сәл қалдың. Дәңгіл болсын. Қазіргі салымды Есімхан балуан салды. Кімнің аты екенін қазір білеміз. Мәулен Мақсат. Ай, бәрекелді. Махамбеттік Мақсаттың Байторы деген атыменен Қазығұрттық Есімхан балуан. Терминатор лақаппен танылып жүрген балуан. Екінші салымға қол жеткізді. Әкел. Бері кел, ортаға, ортаға кел. Сабанға, сабанға тоспа. Бәрекелді. Жинал, ат алмай. Бәрекелді, міне алдарыңызда Есімхан балуан. Терминатор. Байторы аттың аты. Байторы деген Мақсаттың Байторысы менен Есімхан балуан салды. Әзіргі салымға қол жеткізген екінші салымға. Көкпар жете ма? Жинал! Таста, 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 таста. Қоя тұрыңдар, ат тұрып кетсін. Ат тұрып кетсін. Ат тұрды ма, ат тұрды ма? Еңкей! Шығып кет, шығып кет, абайла. Бәрекелді! Марал балуан! Майлошақтық Марал балуан! Абайла тұр, абайла, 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 абайла! Бәрекелді! Мұхиттың атыменен үшінші салымға қол жеткізген Марал палуан. Майлошақтық Марал палуан үшінші салымға қол жеткізді әзірге. Махамбеттік Мұхиттың атыменен. Доктор Мұхиттың атыменен. Көкпар әкелді, саға палуан, көкпармен бірге кел. Көкпармен бірге кел. Майлошақтық Марал палуан қол жеткізді. Әкел, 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 ортаға әкел. Жиен, әкел, ортаға әкел тұста. Ат егесі бар ма? егесі бар ма? Бәрекелді, Мұқыш. Салымда құтты болсын. Салымда кәсіп ет. Рахмет. Алдыр, көкпарды алдыңдар, ей! Желмен бірге жарысып қаршадай бала, ей айқайла, пай-пайла, думандап той тойла, шаңға көкті айнала, алда кетті қай бала, бас бас басқан жынды тоқтамай, ей айқайла. Қызықтырып шабыңдар, тартысып шабыңдар, ұрыспай, таласпай бөліп алайық мына салымды. Салым көп, жерде ма? Екей! 5000 атқа, 5000 палуанға, 10 000 теңгелік салым. Арғымақтар алдына дара бөлінді, топырақты төңкеріп, тарлан жануар, қайыстырып келеді қара жеріңді. Ей айқайла, пай-пайла, думандатып той тойла, шаңға көкті айнала. Көтер, көтер, көтер! Бас бас қамшыңды тоқтамай. Палуан көтер! Айқайла, пай-пайла, думандатып той тойла, шаңға көкті айнала, алда кетті қай бала. Есімхан палуан! Қырғыз жирен ба деймін да? Турала, турала! Шашасына шаң жұқпай шаршамай дала, дүбірінен дүрлікті ән сарай дала, әне кетіп барады. Бәрекелді! Есеп, есеп! Көкпар бірге алып келіңдер, палуандар бірге келіңдер көкпармен. Палуан 4-ші салымға Махамбеттік Ерболдың қырғыз жиренімен қол жеткізді әзіргі салымға. Көкпармен бірге келіңдер палуандар. Тұрды да тұяқтан қалдыра көрме, ей айқайла, пай-пайла, думандатып той тойла, шаңға көкті айнала, алда. Қалайсың, аман-есен? Қалайсың, аман-есен? Кімнен дейміз? Бәрекелді. Наманнан 5000 теңге салып кетті, той тойдырғыз. Палуан. Беремін байдығында. Ha? Байдығында беремін. Өзгесін. Өзгелі. Сен ба? 4-ші салымға қол жеткізген Есімхан палуан, қазығұрттық Есімхан палуан Махамбеттік Ерболдың қырғыз жиренімен қол жеткізді. Есеке, бұдан кейін көкпармен бірге келеміз. Сондай болсын. Көкпарды алдыңдар, ей! Жете ма? Екей! Құлағым тұр қайшылап қазанаттарың, бақпен бабы. Көкпар көтерілді, көтерілді. Ал жерден бейбіт ал! Қара бер! Қояды, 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 қояды! Ат тұрып кетсін, ат тұрып кетсін! Ат тұрып кетсін, қояды! Еңкей, еңкей, еңкей! Палуан көтердің, көтердің! Турала, жоғары бәрі, жоғары бәрі! Кімде кетті? Анарбай палуан! Турала, турала! Жәрдем қыл! Қадағалаушылар қадағала, байлау болмас. Шалма байлау болмас, қадағала. Оның иегері Қақпақтық Анарбай палуан Махамбеттік Ерболдың Саршаян деген атыменен қол жеткізді. Қол жеткізген қонақтардың мәресіне барып түскен Анарбай палуан, Қақпақтық Анарбай палуан Махамбеттік Ерболдың Саршаян деген атымен қол жеткізді. Қан ойнап мұндайдай жаңғырар кеуде, Шүйкеңді ал бәйгінің алдынан келде, Ожаратқан баланы сақтай көрді, тұлпарды да тұя. Мына төбедегілер түсіндерші әрі. Төбеде қараса, майысып жатыр бері. Жаңылысып кетіппіз. Махамбеттік Сәбит Атбегінің атыменен 5-ші салымға қол жеткізген Анарбай палуан. Махамбеттік Сәбит Атбегінің атыменен. Ат алған жоқ, салым беріп алайын. Саған палуан келдер, салымды ал ертерек. 5-ші салымға қол жеткізген Махамбеттік Анарбай палуан. Қақпақтық Анарбай палуан. Құтты болсын. Рахмет. Бәрекелді. Жерде ма? Еңкей! Жандос. Көтеріп қойыпты ғой, Жандос. Болды, болды. Жерден алды ғой, мен әперген жоқпын. Тұрла, тұрла. Ағалаш болып деді, мен көрген жоқ. Мен көрмей қалдым, әбәке, мен көрмей қалдым, атап қойдым. Болсын. Салым ба? Қалай? Қайтып айтшы. Қай Қуаныш. Аты? Ерманның аты. Бәрекелді, бәрекелді. Қазіргі салымды Төле биден келген Қуаныш палуан Жіңішкелік Ерманның атыменен қол жеткізді. Қазіргі салымды Төле билік Қуаныш палуан. Қуаныш палуан Ерманның атыменен 6-шы салымға қол жеткізді. Дұры ма? Саған палуандар көкпармен бірге кел. Бәрекелді. Мына машинаға мінгізіп қояды деп ма? Ағызбай ма? Құтты болсын. Құтты болсын, Қуаныш, міне салым құтты болсын. Мінекей алдарыңызда Төле билі Қуаныш палуан. Осы Алтын елінің жиені, осы елдің. Төле биден келіп көкпар шауып жатқан жайы бар. Молодец. Өздерің әрекет қылыңдар. Сәл қалдым, сәл қалдым, сәл қалдым. Таста. Я бұдан кейін бастан әкеп тұрсаңдар бір салым берем. Жинал! Жинал! Бәрекелді, қалай салам ба? Жерде ма? Еңкей! Жерде емес па? Таста, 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 таста қой! Жерде ма? Айда! Пас кім, пас кім? Пас кім? Турала, турала! Бәрекелді! Сүндет балуан! Азаматтың шегі деген атау деймін. Талғат ағамыздың баласы Азаматтың шегір деген атыменен салды. Әзіргі салынды Сүндет балуан. Көкпармен бірге келіңдер. Атамаймыз, жиналып тұрыңдар, жинал, аталған жоқ. Келе, Сүндет. Аталған жоқ, қоя тұрыңдар. Қатегеске шағыр. Қатегеске шағыр. Келеді. Жандос, Берік. Жерде ме? Еңкей. Жандос, Берік, сендердің жалауларыңа қараймын мені, жұпқа емес. Бір-екі нарушение істеп қойдық уже. Еңкей! Палуанға 5 мың, атқа 5 мың, 10 мың теңгелік салым. Еңкей палуан көкпар жерде. Қызықтырып шабыңдар, қызықтырып. Көңіл күймен шабыңдар. Бәрекелді, бәрекелді, мінекей. Анарбай палуан көтеруде. Анарбай палуан көтерді. Анарбай палуанның тақымында. Қақпақтық Анарбай палуан. Палуаннан палуанға пас. Есімхан палуанға тиді. Olmasam da götürdüm mü? Турала, турала. Ерке, ерке, көкпар түсті ма? Жерде ма? Мәресіне жылжыды. Турала, көкпар тойхананың мәресіне қарай жылжыды. Төлеген палуан. Илақтың баласы Төлеген. Бәрекелді, Төлеген палуан. Сәл қалдың, сәл қалдың. Астындағы ат Әбдіған берсін. Жүгенсіз барды, палуандар, жүгенсіз барды, мінекей. Әбеке сау құтты болсын. Бері керек, бері керек, бері керек. Бәрекелді, құтты болсын. Көкпар, сәт бері керек тастаңдар. Көкпар, бері керек тастап қойыңдаршы. Бәрекелді. Бер, жылжытасыңдар ма, көкпарды? Бер, аға, бер, аға. Мекенбай Шардаққа кеше, Мекенбай жұмысшы. Жинал, жинал, еңкей, тағы да 10 мың теңгелік салым. Еңкей, 5 мың палуанға, 5 мың атқа қақ жарып береміз. Санап аласыңдар. Ойнап күліп қызықтырып шабыңдар, тартып шабыңдар. Еңкей, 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 кім болсаң да. Әбәке салымдар құтты болсын. Көңіл темдеп алдыңыз ба? Болды. Еңкей, еңкей, еңкей. Ат тұрып кетсін, ат тұрып кетсін. Ат тұрып кетсін. Тұрдың ба? Еңкей, еңкей жерде. Берсеңдер салым жуысындар мына жақта, е. Еңкей палуан, еңкей, кезек кезек еңкей. Көкпар көтерілді, көтерілді. Көкпар көтерілді. Жерде, жерде көкпар. Турала. Бәріге салым. Махамбеттік Спак палуан қол жеткізді. Қанның ракета деген атыменен салымға қол жеткізді, 9-шы салымға. Деген атыменен. Бөле сенікі ме? Әкел, әкел, көкпарды! Таста, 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 таста. Жерде ма? Еңкей! Еңкей! Палуанға 5 мың, атқа 5 мың, 10 мың теңгелік салым. Еңкей! Еңкей! Бәрекелді, көкпар көтерілді. Қонақтардың мәресіне қарай кетті көкпар. Ақалақты басында болар. Кім салды? Астағы ат Майлошақтың Ақбақайы ма деймін да? Бер, кім салды? Түсіп қалды ма? Ой, әттеген-ай. Алымға қол жеткізген Анарбай палуан, қақпақтық Анарбай палуан. Әскербектің аты дейді, қанды аттың аты бар ма? Дарыңызда ат егесі Әскербек, осы елдің күйеуі. Құтты болсын салды. Анарбай, сәл ескертіп, әнері жәрдем беріңдер көкпардың келуіне. Жерде ма? Жерде ма? Еңкей! Еңкей! 5000 атқа, 5000 палуанға қақ жарып береміз, 10 000 теңгелік салым. Көтер палуан, көтер еңкей! Ұстадың, келдің, келдің! Келдің! Тұрала, сағалым, сағалым, келдір! Ашо, келдір, келдір! Алды құлаш қаншығып қара көрінді, арғымақтар алдына дара күлінді. Көтер, көтер, көтер! Сүндет келді, ұстасы едің! Сүндет келдір! Сүндет келдір! Еңкей! Бәрекелді, көтерілді! Төле ұстасайшы, төле ұстасайшы! Төле келді! Төле келді! Бәрекелді, төле палуанның тағында көтер! Жәрдем қыл, жәрдем қыл! Ал бол! Міне тақ сенің болады қазір. Майлошақтық Марал палуан Әділханның Сарсаян деген атыменен 11-ші санның иегері болды. Бәрекелді, мінекей. Балам, Сарсаян деген атыменен Майлошақтық Марал палуан қол жеткізді. Палуан көкпармен бірге кел. Ат егесі келіп тұра беруге болады, палуан көкпармен бірге келеді. Деген атыменен. Ат егесі бар ма, кел. Аталған жоқ, аталған жоқ, жерде ма? Жинал, жинал. Жинал. Жерде ма, еңкей. Мінекей, Голденнің егесі алдарыңызда. Бәрекелді, құтты болсын. Еңкей, еңкей! 5000 палуанға, 5000 атқа! Мынау Шадияның қайын жұртынан Қалыбай көке келіңізші, шатақтың алдына. Төле палуанға қара, қара! Шадия мына беріп жатқан тойың құтты болсын шырағым. Мына жиендер өсіп соның үлкен тойларында да куә болып жүре береді. Той той қыласың шырағым. Тойдан тауыста айтқаныңыз келсін. Бәрекелді, бәрекелді, көкпар кімде? Жерде ма? Еңкей! Бәрекелді, төле палуаннан түсіп қалды көкпар. Еңкей, еңкей. Арғымақтар алдына қара дүлінде, топырақты төңкеріп тарлан жануар, қайыстырып келеді қара жеріңді. Ей, айқайла, айқайла, думандатып той тойла, шаңға бөкті айнала, алда кетті қайбала, бас, бас, бас қамшыңды тоқтамай. Ей, айқайла, айқайла, думандатып. Төлеген палуан көтер, көтер, бас. Ең үсті Әскербек Шартаққа келіп кетіңізші, Әскербек мырза. Әскербек мырза, Шартаққа келіп кетіңізші. Көтер, көтер. Әсеке, мынау Шадияр қайныңызға жақсы тілек айтып жіберіңіз. Құрметті көкөрсер қауым, мынау бүгін қайны Шадияр елді жиып үлкен той беріп жатыр екен. Мына той құтты болсын. Сол ниет қылған ниет қабыл бола берсін. Жақсылық болсын. Әрқашан отанында той болсын. Мынау палуандар жығылмай, аттар сүрінбей, аман есен тарқай берсін. Тойда толықтай, рахмет. Айтқаныңыз келсін. Бәрекелді, бәрекелді. 12-ші салым есеп. Тойхананың мәресіне Қаратасты Қанат палуан. Сабыр ақсақалдың атау деймін. Сабыр атбегінің атыменен Қанат палуан 12-ші салымның иегері атанды. Көкпармен бірге кел. Рахмат, Жеңіс көке бар ма? Той, сенің тойың барлығында жұмыс болсын, ат сүрінбесін, жігіттер жығылмасын, той аман есен тарқай берсін. Жылдан жылға әйтеуір осылай той беріп, көкпар беріп, аман болып жүре берейік. Той құтты болсын. Шадия деген ініңізге жақсы тілек айтып жіберсін. Ассалаумағалейкум, құрметті ағайындар, нағашылар. Мынау елде жақсы той болып жатыр екен. Тойларың құтты болсын, Шадияржан. Мынау көпті жинап той беру оңай емес. Не армандасаң, арманың орындалсын. Әумин, Аллаху акбар. Біздің палуан бас. Рахмет, тойдікі тойда. Бәрекелді. Жаңа базарлық Бақа палуанның тақымында. Қабыл, қабыл. Атыменен 13-ші салының иегері Жаңа базарлық Бақа палуан. Көкпармен бірге кел палуан. Бақ пен бабы сай келсе озат аттарың, ал бұйыртып бәйгенің алдынан келсең, көкке лақтырып өркіңді азаматтарың. Бәрекелді, салып құтылсын. Көкпар келсін, көкпар келсін. Көкпар келсін, палуан, көкпар келсін. Көкпарға сәл демеушілік қылып тұрыңдар, палуандар. Жүнісбек көке, ең үстегі Жүнісбек көке, Шатақтың алдына келіп тұрыңызшы. Жүнісбек көке, жақындаңыз бері. 13-ші салының иегері Жаңа базарлық Бақа палуан майлы ошақтағы Бақтың Тайсын деген атыменен салды. Жүнісбек көке, жақсы тілек айтып жіберші. Мынаны былай көтеріп тұр, көтеріп тұр. Қара көтеріп тұр. Тойларың құтты болсын, жығылмай сүрінбей аман есен тарқай берсін. Жақсылық болсын. Ой, рахмет, айтқандарыңыз келсін. Құтты болсын. Құтты болсын, салым. Әкел, әкел көкпарды. Әкел, әкел бері. Ey! Алdır, алdır, көкпарды алdır. Е, көкпарды әкелдерші бері. Тағы не болды? Келін алып берілген жоқ, қоя тұрыңыздар. Өзім шақырып берем, асықпаңыздар. Ауыл ауылға берем, асықпаңыздар. Өзім шақырам, сөз беріп жатырмын. Е, көкпарды алдырдашы бері. Бәрекелді, бәрекелді. Той құтты болсын, Құдай қаласа жығылмай, сүрінбей, тойыңыз аман есен өте берсін. Осылай биіктерден көрініп жүре беріңіз. Бірақ тойдан толықтай. Е, жерде ма? Е, сендерге қараймай. Екі! Тағы да 10 мың теңгелік салым. Екі! 14-ші салым аталуда. Әділхан, Шартаққа келіп кетші, Әділхан. Әділхан, Шартаққа келіп кетші. Керме, керме, қау бол, көтер. Бәрекелді, міне тартыс. Тарт! Әкең болса да аяма деген атам қазақ. Әкеңді аса, аясаң кешке шешеңді аямайды дейді. Тарт, қау бол, қызықты шағыңды. Ереге тура ма? Бұрын сөйтіп айтып еді ғой. Әкең болса да аяма деген бұрынғылар. Аясаң шешеңді қинайды дейді кешке. Ау! Ештеңе емес. Мынау өзіміздің шарапхана әкімшілігі келіп, тендеріңізді алыңыздар ауыл-ауыл. Той той қаласын, мына балдарың өмір жасы ұзақ болсын, менімді болсын. Өмір жасы ұзақ, бақытты баянды болсын. Аллаху акбар. Рахмет айтқаның келсін. Антон кімнен, өзіңнен ба? Көкпар жерде ма? Екі! Анарбай, Антош дейді ғой, екенді жазып қой. Жіңішке Махамбет, Талдыбұлақ, келіп темдеріңізді алыңыздар. Майлы ошақ. Спак палуан. Ақсақал қаядан келдіңіз о? Келін. Адайсыз ба? Ағайындардан алдым дейсіз. Қаңлы дәулеттің шарбақтан Лазер деген атымен. Лазер, лазер. Қай дәулеті? Қаңлы дәулет. Криша ма? Бәрекелді. Лазер, лазер. Есқанның аты салды сәлдер бола, Есқанның аты. Басқа деп отыр ғой, лазер деп отыр. Сен ма? Деген атыменен, Шарбұлақтағы дәулеттің лазер деген атыменен 14-ші салымға Спак палуан қол жеткізді. Спак палуан Шарбұлақтағы дәулеттің лазер деген атыменен қол жеткізді. Бәрекелді, бәрекелді, Спак палуан. Көкпармен бірге келгендер палуан, көкпар келсін. 14-ші салымның иегері Дәулеттің лазер деген Шарбұлақтағы дәулет Қаңлы Криша, по кличке Криша. Криша Дәулеттің лазер деген атыменен Спак палуан қол жеткізді. 14-ші салымға. Махамбеттік Мұхит. Есқаннан шыққан ат деп айтып отыр. Дәулеттің жаңа аты Есқаннан шыққан ат. Мұхит. Шартаққа келіп кетші. Көкпар кезінде көкпарды алдыңдар, көкпарды алдыңдар. О, анақта жатыр әлі. Көкпар кезінде көкпар. Е, көкпарға тиме қойшы сен. Шартаққа. Бас, бас. Тез жақындап суып қалатын еді. Е, Мұхит. Е, бері келіп кетші бері. Мұхит. Көкпарды жіңішке алайын деп жатыр. Бере берейін ба, ешкім жоқ па? Күзге. Аға, жоқ ау. Жоқ болса бол, жіңішке бере. Неге ма? Не, келесі жылға. Болды. Айтпа демеңдер. Е, мына көкпар алатын бар ма жіңішкеден? Келдес бері, көкпар белгілеп алайық. Ербол, қаяқтасың, Ербол? Е, мына 14-ші саны тойхананың мәресіне Махамбеттің Спак палуан, мынау Станфермадағы Есімханнан шыққан, Шарбұлаққа барып жеткен Криша Дәулеттің Лазер деген атыменен қол жеткізді. Не деген мақтаулар, мына 5 мың маған тастай саласың деп тұрсыңдар ау деймін. Әкеле, көкпарды әкеле, ертерек. Көкпар тастама, тастама, белгілейміз. Бер, жақындатшы. Кел, ат егесі ма? Міне. Палуан өзіне берейін. Құтты болсын салымдарыңа. Осылай отыра береміз ба біз? Кел, кел. Көкпарды алдырыңдаршы, 5 минут үзіліс. Көкпарды өңгіріс қой. Нет, өңгіріс. Марал, үлкендік болмасын, көкпарды өңге түскенде белгілей салайық. Мына алдар, бар мына. Жен. Ербол, көкпар алып сен малайға бас, өңгерте топ алды. Еріп бар, өңгертіңдерші көкпарды. Тұрбаттан Нош балуан кеп, Шартаққа кел, Шартаққа кел, жақында, жақында бір тілек айтып бер. Бәрекелді. Мынау Шадиядай ініңнің әрі құрдасың. Мына бір құрдасыңа жақсы тілек айтып бер, балдарына арнап, мына балдарына арнап. Көтер тұр, көтер тұр. Шадияр. Көтер тұр, мына көтер. Шадияр. Мына көпті жинап той бермедің, тойың құтты болсын, Құда қаласа. Мынау жығылмай сүрінбей аман есен осы көкпар тарқай берсін. Құда қаласа балдарың да үлкен елдің азаматтары бола берсін. Тойдан тобықтар. Рахмет. Алдарыңызда Нош балуан. Бәрекелді. 5 минут үзіліс қылды, көкпар белгілеп алайық қазір. Өңгерді ма? Қалдыбұлақ, Әбділ деп жазыпты. Әбеке, Қалдыбұлақ. Махамбет, Сейтжан деп жазыпты. Қазығұрт. Көше. Аққой деп, Махамбет Аққой. Көше. Қа көше? Берілмесе болсын жүрміз. Бәле болып жүрмесін маған. Жоқ, айтады, жүрмес. Бұл Әнияктікі емес, Қалек Әнияктікі. Мына көшем Әнияктікі. Көкбел бағысы кентер, Көкбел Жамалатада. Көкбел, кім? Дарханбай. Дарханбай деп жазыпты. Қазір, жіңішке, Меңілбай деп жазыпты. Орталық, орталық. Алеша, келіңіздер. Көкпарды өңгерді ма? Бұны ноябрьге де хабарласып беріңіз. Бұл ендігі жылға, келесі жылға бұл. Осы жыл ноябрьге. Күзге ғой, күзге. Ереке бір жақсы бата беріп жіберші мына ағам балаға. Ереке. Мұраттың баласы Ербол. Ербол айналайын. Мына алған көкпарың құтты болсын, өмір жасың ұзақ болып, ойлаған ниетіңе жете бер айналайын. Бата десең берейін, міне бата қасыңа дари болсын, Қыдыр ата. Шырағым малың болсын, басың болсын, арқаңда бала шағаң көп болсын, келін немерелерің көп болсын, уайымың жоқ болсын. Денсаулығың мықты болып, қосағыңнан қосақ алып, Құда қаласа үйіңде әр уақытта жақсылық той болып, бала шағаң қызын көрейін. Рахмет. Бол, айланып келе сал. Ортаға таста. Берік, ортаға таста. Абайлаңдар ананы, қағып кетпе. Тастап кет жерге. Жинал, жинал. Жерде ма, еңкей. Еңкей. 10 мың теңге сал, келеді. Той құтты болсын, бір салып жағын. Бәрекелді. Еңкей, еңкей. Көтерілді ма? Бәрекелді, көтер, көтер. Көкпар Бабат палуанның тақымында. Турала, турала. Айнашат. Даратай, Даратай. Даратай? Даратай. Даратай деген атпенен қол жеткізді. Бәрекелді. Ат егесі кім? Сен ба? Енді көріп тұрмын, давай. Аталған жоқ, аталған жоқ. Жерде ма? Жалауға қарайын. Еңкей. 10 мың теңгелік салым. 5 атқа, 5 палуанға қап жарып берем. Еңкей палуан. Еңкей. Бәрекелді, бәрекелді, көкпар көтерілді. Палуан, турала. Есімхан палуан. Бәрекелді. Қазығұрттық Есімхан палуан, терминатор. Мәресіне Қазығұрттық Есімхан палуан, Қаратастық Бозжанов Мұханның Күміскөк деген атыменен қол жеткізді. Сан беріп алайық, одан кейін атаймыз, жинала бер. Құтты болсын. Ат егесі, ат егесі. Сен ба? Құтты болсын. Жерде ма, жалау көтер. Жерде ма? Еңкей. 5 мың атқа, 5 мың палуанға 10 мың теңгелік салым. 17-ші салым аталуда. Bir dilek айтты. Беге қазір келсін. Мына шабуылда жігіттер айналайын. Мынау ат жүмбе жігіттер жығылмай ойнақ шаба беріңдер. Мына шабуылдың той құтты болсын. Ат, бәрекелді. Рахмет. Көкпар көтерілді, көтерілді. Палуан қайқай! Талдыбұлақтық Сүндет палуан! Турала! Әбдудің баласы! Талдыбұлақтық Сүндет палуан! Қасындағы ат кімнің аты? Салымның иегері. Көкпармен бірге келіңдер палуан. Бәрекелді. Кел Сүндет. Сүндет палуан Талғат ағамыздың баласы Азаматтың Чикалат деген атыменен қол жеткізді 17-ші салым иегері. Құтты болсын. Берік не болып жатыр? Жерде ма? Жинал, жинал. Еңкей! 5000 атқа, 5000 палуанға 10 000 теңгелік салым. 18-ші салым аталуда. Қызықтырып шабыңдар палуандар. Қызықтырып, тартысып, көңіл күйменен ренжіс деген болмасын. Мынандай ауа райы тамаша. Шайка ініміздің ұлдарына атап беріп атқан көкпары. Палуан көтер, көтер! Көтер! Көкпар Сұрақ палуанның тақымында. Кел, кел, кел. Мына көтеріп тұр сөйлейді. Мына көтеріп тұр. Мына көтеріп тұр. Ал, Шадияр досым, тамырына той құтты болсын. Бәрекелді. Тойлар құтты болсын. Ат сүрінбесін, балалар шаба берсін, салымдар құтты болсын. Рахмет. Міне, тамырларың атынан қаған өзің жалғастырасың. Әкел, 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 сал, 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 таста, таста. Бәрекелді, әкел. 18-ші салымның иегері Махамбеттік Спак палуан Махамбеттегі Амангелді ақсақалдың атыменен қол жеткізді. Құтты болсын. Бейбіт ау десейші, Бейбіт. Кел ат егесі. Құтты болсын. Жерде ма? Таста, таста, таста. Жерде ма? Еңкей! Жаңа базарлық Бақтияр бар ма? Бақтияр! Шардаққа келіп кетіңіз, Бақтияр мырза. Базарком Бақтияр бар ма? Шардаққа келіп кетіңіз. Бәрекелді, қонақтардың мәресіне жылжыды. Анарбай палуан. Қабыл. Ағалақшылар қадағалаңдар, жеп, шалма қолда биттің атыменен қол жеткізді. Сүлік қара деген атыменен. Бәрекелді. Көкпармен біргегі палуан. 19-шы санның иегері Анарбай палуан, қақпақтық Анарбай палуан. Қаратастық Тұрғарай Сәбиттің Сүлікқара деген атыменен қол жеткізді. Әкел, әкел, бері әкеп тастаңдар. Палуан. Ат егесі бар ма? Кел етіріге тамырлар күттіріп яқты. Ат егесі. Салымдалай. Ат егесі сауымды алып ал. Yok, мына бәрі сен күттірдің. Қалдырасың ба? Құтты болсын, құтты болсын. Бәрекелді, міне. Міне, әркімнің тамыры осындай болсын. Бәрекелді, мінекей. Жақсы. Жеді ма? Жеді ма? Жете ма? Еңкей! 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 5 атқа, 5 палуанға! Еңкей! Бәрекелі көтерілді! Пас кім әрі, пас кім әрі? Кімде кетті көкпар, қонақ па? Айда, айда, жоғары мәрі! Көкпар, бай, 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 қалды, қалды. Көтер, көтер, сөйдің, көтер. Ердір. Бәрекелді, пас. Махамбеттік Ашо палуанның тағымына ауысты көкпар. Таза болсын, есеп па? Таза болсын. Көкпар қалды, қалды. Еңкей палуандар. Тақымда. Бәрекелді, есіп. Палуан, көкпармен бірге кел. Алло, сен ба кетіп жатқан? Жақтық Марал палуан Махамбеттік доктор Мұхиттың атыменен салды. Көкпар келсін, Нұра, көкпар келсін. Көкпарды алдырсынды сразу. Жиырмасыншы санның иегері Марал палуан Махамбеттік доктор Айбалит Мұхиттың атыменен салды. Ат егесі бар ма, Мұхит? Жинал! Жинал! Еңкей! Құтты болсын. Тағы да 10 мың теңге салам. Қабыл, қабыл. Қуаныш палуаны. Қанат палуанға ауысты. Қанат палуанға ауысты. Ерманның атыменен Қанат палуан кетуде. Турала. Ақ титан ба? Ақ титанмен кетті. Ақ титан ба? Әшейін титан ба? Қаратасты Қанат палуан жіңішкелік Ерманның Титан деген атыменен қол жеткізді 21-ші салымға. 21-ші салымның иегері Қанат палуан Ерманның Титан деген атыменен салды. Келген кезде айтасың. Бері жылжытасаңдар жаяу. Бақ бері қарай жылжытасаңшы. Бері қарай ортаға келеді, асықпаңдар. 21-ші салымның иегері Қанат балуан. Ерманның Титан деген атыменен қол жеткізді. Бәрекелді, құтты болсын. Қан ойнап мұндайдай жандар елде, жүлдеңді арманның алдынан келде. Ошақ атқан баланы сақтай көрсін. Аталған жоқ, аталған жоқ, ей! Көрме, ей, айқайлап, Жедема! Жинау! Екі! Қос астында, қос! Қос астында! Нош астында еңгейт баланы, еңгейт! Бас, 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 қамшыңды тоқтама. Аваляндар, аваляндар! Еңгей! Атыңда қалды, атыңда қалды! Досы, еңгейсеші! Еңгей, досы! Еңгей! Бәрекелді, көтер, көтер, кім болсаң да! Құлағым тұр қайшылап қазан аттарың, бақ пен бабы сай келсе озат аттарың. Ал бұйыртып бәйгенің алдынан келсең, көкке лақтырып өркенді азаматтарың. Көтер, балуан, көтер! Шаңшығып қара көрінді, арғымақтар алдына дара бөлінді. Топырақты төңкеріп тарлан жануар қайыстырып келеді. Жәрдем қол, жәрдем қол! Қадағалаңдар, ақалақшылар, қадағала! Таза болсын! Бас, бас, бас қамшыңды тоқтармай. Айқайла, пай-пайла, думандатып той тойла, шаңға бүкті айнала, алда кетті қайбала. Бас, бас, бас қамшыңды. Дым естіген жоқ. Қазіргі санды қонақтардың мәресіне Бейбіт балуан. Жылыбұлақтағы кімнің аты? Палуан көкпармен бірге келіңдер. Қан ойнап мұндайдай жаңғырар елде, жүлдеңді алдай күннің алдынан келсе, ошақ атқан баланы сақтай. Бақтияр, келсейші атақты. Ай, бәрекелді. Жылыбұлақтағы Әбдутәліптің Адмирал деген атыменен 22-ші салының иегері Бейбіт балуан. Бейбіт балуан Жылыбұлақтағы Әбдутәліптің Адмирал деген атыменен Бейбіт балуан қол жеткізді 22-ші салымға. Таста сөйгі. Соға таста сөйгі. Бәрекелді. Бейбіт балуан. Бейбіт балуан 22-ші салымның иегері Жылыбұлақтағы Әбдутәліптің Адмирал деген атыменен қол жеткізді. Жете ме? Еңкей! Келе салымдалы. Еңкей, еңкей, атап қой. Келе, салымдал, Бейбіт. Еңкей, еңкей, атап қой. Бәрекелді. Құтты болсын салым. Атеке сен ба? Құтты болсын. Жабыл, жабыл! Бәрекелді. Жолдас балуанға ауысты көкпар. Жолдас балуанға. Жолдас балуанның тағымында Махамбеттік Жолдас балуан. Астындағы ат жеңістің атау деймін да. Мінекей. Қадағалаңдар, берік, шалма қолданып атқан жоқ па? Махамбеттік Нұрболат палуан, Махамбеттік Мұханғалидың атыменен қол жеткізді. 23-ші салымның иегері. Палуан кімнің аты астындағы? Аттың егесі, аттың егесі. Асықпай айтса, Жандос мына басып тұрып, бірге жібер. Көкпарды алдыңдар, Жолдас, көкпарды алды, көкпарды алды. 23-ші салымның иегері Махамбеттік Жолдас бала кімнің аты? Айттық қой. Рахымбаев Жеңіс Атбегінің атыменен 23-ші салымға қол жеткізген Жолдас балуан. Рахымбаев Жеңістің атыменен 23-ші салымға қол жеткізген Жолдас балуан. Бер алdır, бер алdır, көкпар бер алdır. Кел, салымда кел. 23-ші салымның иегері Махамбеттік Жолдас балуан Рахымбаев Жеңіс Атбегінің атымен қол жеткізді. Жинал! Жерде ма? Жерде ма? Еңкей! Еңкей! 5000 палуанға, 5000 атқа 10.000 теңгелік салым. 24-ші салым аталуда. Осыдан кейін салымды көтереміз, жігіттер. Қызықтырып шабыңдар. Қабыда қамаңдар. Аттарыңның белін буыңдар. Аттарыңды беріңдер, ақырын күтпеңдер. Салымның бәрі бірдей, нәсіп етсін әртүрлі салым. Еңкей, еңкей! Әрекеттерін қылдар палуандар! Екісе, досы, екісе! Бекжан! Еңкей, қызықтырыңдар! Қызықтырып шап! Қау бол! Тат аямастан қызықтырып! Қапыда қамаңдар, қапа болмаңдар, өкпелі аз болмасын! Қай жұптан ба? Қай жұптан? Табанды қыздырып тұрыңдар, табан, табан қызып тұрсын, табан. Бірінші Шәкән қай жұптан бар, Еңкей, еңкей, палуан, еңкей, қызықтырып шабыңдар, кезек, кезек, еңкей. Бәрекелді, бәрекелді. Көкпар көтерілді. Қау бол. Махамбеттік Абылай палуан, Қаратастық Махмұттың Жұлдыз деген атыменен қол жеткізді. Точно жұмысы ба? Жеткізген Махамбеттік Абылай палуан. Құлағың тұр қайшылап қазан аттарың, бақ пен бағы сай келсе озат аттарың. Көкпарды алдыңдар, палуан, көкпармен бірге кел. Көкке лақтырып өркенді. Алқиқұла шаншығып қара көрінді, арғымақтар алдыра дара көрінді, топырақты төңкеріп тарлап. 24-ші салымның иегері. Палуан, көкпар келсін, көкпар келсін, Абылай, көкпарды алдыңдар. Абылай, көкпардың келуіне себеп қылыңдар, көкпар келсін. 24-ші салымның иегері Махамбеттік Абылай палуан. Махмұт Қожаның Жұлдыз деген атыменен қол жеткізді. 24-ші салымның иегері атанды. Шаға, тілек айтасың ба? Көкпарды алдыр, Абылай, көкпарды алдырыңдар, Жандос, ағалашылар. Махмұт Қожаның Жұлдыз деген атыменен қол жеткізді. Көкпарды әкеңдер ертірек, жігіттер. Бәрекет, құтты болсын. Ат егесі бар ма? Бар. Беріп атқан жоқпын, беріп атқан жоқпын. Жинал, жинал, еңкей! Осыдан кейін салып көтереміз, еңкей! Атқа 5, палуанға 5, 10 мың теңгелік салым. Еңкей! Қызықтырып шығыңдар. Бәрекелді, бәрекелді, таста өзіңді, таста! Еңкей! Бәрекелді, көтерілді! Көкпар көтерілді, қонақтардың мәресіне жылжыды! Палуан турала! Той тойла, шаңға бөкті айнала, алда кетті қайбала, бас, бас, бас қамшыңды тоқтамай. Ей, айқайла, пай-пайла, думанда той тойла, шаңға бөкті айнала, алда кетті қайбала, бас, бас, бас қамшыңды тоқтама. Кім көтерді, кім басты, таза болсын. Палуан Қаратастық кәсіпкер Орынтайдың атыменен қол жеткізді. 25-ші салымның иегері Жаңабазарлық Баха. Қаратастық кәсіпкер Орынтай мырзаның атыменен қол жеткізді. Палуан, көкпармен бірге кел. Шық төбеге. Көкпар келсін, палуан, көкпар келсін. Алдарыңызда Жаңабазарлық Бақа палуан, Қаратастық кәсіпкер Орынтай ағамыздың Пуля деген атыменен қол жеткізді 25-ші салымға. Көкпарға сәл демеушілік қылсаңдар, ініме. Сәл демеушілік қылыңдар. Баяғыда шатақтың алдына келуге ұялшық, сіздер қатты келесіңдер негізі. Құтты болсын. Бәрекелді. Салымды көтереміз. Салымды көтереміз. Есімхан, ондай болмайды ау бізде. Таста, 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 таста. Аталған жоқ, аталған жоқ. Жинал. Аталған жоқ, болмайды, болмайды. Жерге түсіне, түсіне. Жер көрсіне, болмайды. Таста, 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 таста. Жерде ма? Жинал. Еңкей. Салым көтереміз. Жоқ, общий қанша. 10 000 теңге бір қой. 3 000 теңге бір қой. Палуанға, атқа 7 000 теңге қақ бөліп береміз. Келеді қара жерің, айқайла, пай-пайла, думанда той-тойла, шаңға көкті айнала, алда. Еңкей, палуан, еңкей. 10 000 теңге бір қой. 3 000 теңге бір қой. Атқа 7 000 теңге палуанға. Палуандар, қызықтар. Астыңда еңкей. Бәрекелді, бәрекелді. Аянба, еңкей. Сал, Нұрлан, келдік. Нұрлан, шыр. Шыр келдік. Нұрлан, еңкей. Сал қалдық, сал қалдық. Осы үстіндесің ғой, еңкей. Бәрекелді. Қызықтар. Сал жөнінен. Бәрекелді, бәрекелді. Мінекей. Абайлаңдар, абайлаңдар, абайлаңдар. Той-тойла, шаңға көкті айнала, алда кетті қайбала, бас, бас, бас қамшыңды тоқтамай. Астыңда ғой, астыңда ғой. Нош келдің, нош. Нош астыңда. Нош еңкейт астыңда. Кет қал, кет қал. Досы келдің, келдің. Қарап салар деді. Сал жөнді. Сал жөнді. Тіке салар қарай. Сал жөнді. Тіке салсай. Сал жөнді. Досы үстіндесің ғой. Бекжан, еңкей. Мұндайдай жанды қар кеуде. Бекжан, көтер, көтер. Бекжан, палуан, көтер. Бекжан, көтер. Бекжан, палуан, көтер. Досы қол сал. Досы қол сал. Бәрекелді, келді, келді, Досы палуан. Көтер, көтер. Керме, керме, Досы палуанда. Көтер, көтер. Атты турала, турала, Досы палуан тағымда. Бәрекелді, келді, келді. Алда кетті қайбала, бас, бас, бас. Қайрат қыл, палуан, қайрат қыл. Турала. Бәрекелді, тойханаға жылжыды көкпар. Досы палуан. Алдым лақты, Досы палуан. Бер қамшыны сұрғылап. Құлағым тұр қайшылап қазанаттарың, бақ пен бабы сай келсе озат аттарың, ал бұйыртып бәйгенің. Атыс, атыс, ар, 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 ар. Әне, напқаласа көр. Есімға сен ол. Атасыңдаршы. Әбеге пышақ қойма, кесіп алшы, әне. Алдар, темір қуырдақ қылып жейсіңдер. Келден ұл туады. Ана, атасыңдар. Қане жібі? Жібін алып тастаңдар, Ей, қайырдан кестің, Вот, алып тастайын, алып таста, алып таста, алып таста. Жібін о түбінен алып тастайын. Сал шыдаңдар, 4 салым қалды. Алып таста, алып таста, Алып таста, ары қарап тастаңдар, ары таста машинаны, ары таста, ары таста. Ары таста, еңкей! 10 мың теңге, бір серке, палуанға 8 мың теңге, атқа бір серке 2 мың теңге. Астыңда, нош астыңда! Бәрекет, жәрдем қыл, жәрдем қыл палуанға! Қарасаңдаршы жас балаға! Әттең, әттең! Нош келдің, келдің, нош келдің! Атқа бір серке 2 мың теңге, палуанға 8 мың теңге, бір серке 10 мың теңге салым. Бәрекелді! Тұрбаттық нош палуан! Нош турала! Жәрдем қыл ношқа, жәрдем қыл! Өзбекстан, Тәжікстанды бетіне қаратқан нош палуан! Әй, бәрекелді! Биле, биле! Молодец! Міне! Бәрекелді! Салымның иегері Тұрбаттық нош палуан қол жеткізді. Бәрекелді, бір серке 10 мың теңге салым. Тұрбаттағы нош палуан Шарбұлақтағы Нұрсұлтанның атыменен қол жеткізді. 27-ші салымның иегері. Жібінде бәрі кесіп тастаңдар. Бар әлі. Бәрекелді. Міне. Палуанға 8 мың теңге. Нұрсұлтан! Нұрсұлтан міне. Бір серке 2 мың теңге. Серкеңді мына аласың. Кестіңдер ме? Қоя тұр, қоя тұр, қоя тұр, қоя тұр. Бей, сал қоя тұр, сана кесіп тастаңшы жібін. Жібін алып тастаңдаршы. Ақшасы бар ғой ішінде, Нұрсұлтан! Ақшаң бар ғой ішінде. Өзің балаң ба? Болды. Ана кесіп тастаңшы. Нұрлан, ана жібін кесіп тастаңдар, біреу оралып. А? Әзір алды ма? Шыдасын енді. Ара қарақ тастаңдар, ара қарақ. Сәл ары тасташы ары. Жер көрсін, жер көрсін. Жерде ма? Таза түссін, таза түссін. Болмайды, болмайды. Еңкей, бір қой 10 мың теңге. Атқа 8 мың, палуанға бір қой 2 мың теңге. Еңкей! Еңкей! Палуан еңкей! Қанат келдің, қанат келдің! Бәрекелді! Қуаныш палуан! Көтер палуан! Үстінен орау болмасын! Палуандар! Байлау болмас! Абайла, абай бол! Абай бол! Бәрекелді! Бір қой 10 мың теңге салым! Жандос қадағала, Жандос қадағала! Байлау, салма болмасын, үстінен тастау болмасын, қадағала! Қаратасы Қанат палуан. Бәрекелді, 28-ші салымның иегері Қаратасты Қанат палуан. Наманның атыменен қол жеткізді. Наманның атыменен, Газелис Наманның атыменен 28-ші салымның иегері Қанат палуан, Қаратасты Қанат. Аттың аты бар ма? Бәрекелді, көк дауыл. Бәрі балдар қойып қойғандар деймін да міне жерге. Убені жүгі балдары, молодец. Нәмәннің көк дауыл деген атыменен Қанат палуан 28-ші салымның иесі болды. Бір қой 2000 теңгелік салым, саған 8000 теңгелік салым, Намакел. Көкпар келмепті ғой әлі. Қойыңды ала бұяқтан. Бәрекелді, құтты болсын саған. Не отыр, не отыр бұяқта, боқтап алма. Боқтап алма, жоқ бізде. Әкел, әкел көкпарды. Ақырының алдын атаймыз, жігіттер, қапыда қамаңыздар. Жерде ма? Көкпар жерде ма? Еңкей! Бір қой 15 000 теңгелік салым. Атқа бір серке 5000 теңге. Палуанға 10 000 теңге. Ақырының алды. Еңкей палуан. 15 000 теңге бір серке. Палуанға 10 000 теңге. Атқа бір серке 5000 теңге. Еңкей палуан 15 000 теңге бір серке. Бір серке 5000 теңге атқа. Палуанға 10 000 теңге. Ақырының алды. Қабыл, қабыл, көкпар жерде ма? Еңкей палуандар, қайрат қыл! Еңкей! Бәйгенің алдынан келсең, көкке лақтырып өркеңді, азаматтар! Еңкей, еңкей, үстіндесің, еңкей! Еңкей палуан, еңкей астында! Енді не болды, етегің қашып кетті ма? Сау бол, сау бол. Еңкей палуандар астында, еңкей! Шашасына шаншықпай шаршамай бала. Келдің, келдің, еңкей. Барады жарға жабысқан, ей, желмен бірге жарысып қаршадай бала. Ей, айқайла, тайпайла, думандап той тойла, шаңға төкті айнала, алда кетті. Ақырының алды. Қабыл, қабыл. Бәрекелді, бәрекелді, қонақтардың мәресіне жылжыды. Турала, Есімхан палуан ба? Турала, турала. Қабыл, қабыл, қабыл. Ақалақшылар, қадағалақтары басында болды. Шүлдеңді алдай күннің алдынан келді, о жаратқан баланы сақтай көр өзің, тұлпарды да тұяқтан қалдыра көрме. Ей, айқайла, тайпайла, думандап той тойла, бас, бас, бас қамшыңды тоқтама. Сәл қалды, сәл қалды, сәл қалды. Кім болсаң да турала. Көкпар қонақтардың мәресіне жылжыды. Турала. Ақырының алды. 15 мың теңге бір серкелік салым. Турала, турала, турала. Басын турала. Паске қарай да, мәрең пәсте. Тойхананың мәресіне жылжуда көкпар. Турала, турала, пәске қарай. Қазыбек, қайсы Қазыбек? Сәл қалдың, палуан, сәл қалдың. Таста! Қайтар, қайтар, таста! Бәрекелді, есеп! Алдының иегері, Әділханның баласы Қазыбек. Кімнің аты? Бәрекелді, құтты болсын балам. Нұрсұлтан! Шарбұлақтағы Нұрсұлтанның әсем торысыменен Қаратастық Қазыбек палуан. Ақшасы бар, үстінде серкеңде боласың. Құтты болсын, Нұрсұлтан. Бәрекелді, молодец. Бәрекелді, ақырының алдын. Әділханның баласы Қазыбек Шарбұлақтағы Нұрсұлтанның әсем торысыменен салды. Берген алсаңдаршы, болды, апарма ояққа балама, бер әкелдер. Қайта! Жинал, жерде ма? Тастасаңдаршы, таста, Болмайды, ондай нәрсе болмайды. Бер алдыр, берік. Бер әкел, Болмайды, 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 көрейік та бізді, ақыры болып жатыр, жігіттер. Берік, көрсе, жерде ма? Жерде ма? Еңкей, ақыры, 20 мың теңге бір қой. Бір қой 10 мың теңге палуанға, атқа 10 мың теңге. Ақыры, жігіттер, өгіз өлді. Әркім өз мәресіне. Ашо палуанның тақымында. Қаубал, ақыры, 20 мың бір қой. Ақыры. Турала палуан, турала кім болсаң да. Ақыры. Көкпар келмеді. Нош келдір, нош келдір. Нош келмедесің. Бәрекелді, кетті ақыры қонақтардың мәресіне. Ақырғы соңғы салым өгіз өлді. Арғымақтар алдына дара бүлінді, топырақты төңкеріп тарлан жануар қайыстырып келеді. Таза болсын, әркім өз мәресіне. Ақыры таза болсын. Ақалақшылар қадағалаңдар. 20 мың теңге бір қой, палуанға 10 мың бір қой, атқа 10 мың теңге. Палуан турала, кім болсаң да турала. Алда кетті қайбала, басқан шыңды тоқтамай. Көкпар тойхананың мәресіне, тойхананың мәресіне жылжыды көкпар. Көкпар. Қабыл, қабыл, қабыл. Көкпар шығарыңдар, жерде, жерде, еңкей. Еңкей. Аттеген ай, аттеген ай. Еңкей! Берік, не болып отыр, Берік? Не отыр? 20 килограммдық серкетемесін орап апарады, айтыңызшы. Берік, бұяқта болдық демейсің ба? Болдық демейсің бе, жалауып көтердің? Ешкім болдырған жоқ. Тоқтаңдар, тоқта, тоқта. Қаяқтан болады? Қаяқтан болады? Мақұл, біздің ауыл масы. Аузыңа қарап сөйле, аузыңа қарап сөйле. Аузыңа қарап сөйле. Басқаларға, басқаларға. Көреді сені. Болдырып тұр. Қалай болады? Тоқта, тоқта. Есімхан, Есімхан. Тоқта, я. Тоқтасай, тоқта. Тоқта. Тоқта, тоқта. Ерге қойшы, шаусыр ғой. Даңдарма. Біз былай былай, тоқта. Есімхан. Бір қой 10 мың теңге сенікі, ұста. Ырза болып кетіңдер әрқайсың. 10 мың теңге Нұрландікі. Ырза болыңдар, ешкім қапа болмасын. Ырза болыңдар, давай. Сау саламатта болыңдар, ырза болыңдар, әрқайсың отбасыңа жақсы жетіп алыңдар, давай. Ана тындырып келмейсің ба? Тындырып қойшы, бер.